Ақжолдықтар үгіт-насихат жұмыстарымен Сырым ауданына барды. Ең алдымен демократиялық партияның өкілдері Алаш саябағына табан тіреп, Батыс Алаш орданың кешені болған музейді аралап көрді. Кейін Ақжол Қазақстан демократиялық партиясының үгіт-насихат тобы Сырым ауданындағы сайлаушылармен кездесті. Саяси додаға түсіп жатқан партия өкілдері сайлау бағдарламасын таныстырды. Әр кәсіпкердің артында бірнеше адам тұр. Мен жағада да айтып отырмын, Сырым елі, мен өзім Қаратөбедемін, туған жерім еді. Қалаға көшіп кеттік, әкешімнің айтып сөз жетіп жатыр, жиі барам, өткен сайын көрем, күнде өзгеріп жатады Сырым. Үлкен жолдың бойында тұрғаны болар, халықтың іскерлігі болар әрине. Риза боламыз. Кездесу барысында ақжолдықтар кәсіпкерлердің бастан кешіп жатқан қиындықтарын баяндап берді. Партия көсемі Азат Перуашевтің өзі мониторингтік топтың өкілдері қызметін асыра пайдаланып жатқан атап өткені де есімізде. Әлем бойынша таралған кесел кесірінен мыңдаған адам жұмыссыз қалып отбасын асырай алмай әлек. Әрбір адам үшін өзекті мәселелерді де партиялықтар ортаға салды. Жаңа жұмыс орындарын ашу. 42.500 теңгені мына карантин кезінде мемлекет тарапынан жасалып жатқан көмек ретінде берді. Көбі ала алмады. Тиісті қажетті адамдарға келген кезде қолына тимей қалды. Не кетті, қандай кедергілер кетті, қандай барьерлер болды. Осы мәселені де алдағы уақытта тағы да қарау керек сияқты. Себебі ауру тез келгенімен мысқылдап шығатынын өзіңіз білесіз. Бұл карантиннің жыры әлі де бітпек емес. Сондықтан да бұл мәселені қайта қарау жөнінде біздер партия өкілдері болып көтеретін боламыз осы мәселені. Ақжолдықтар жиында түбегейлі өзгерістер керек деп түйіндеді. Елімізде мәжіліс пен облыстық қалалық мәслихат депутаттарының сайлауы 10-шы қаңтарда өтеді. Ажар Хамитова, Манарбек Кушалиев, Александр Грабарев, ТДК телеарнасы.